болашақ бағдарламасы арқылы бардым. Мен қазіргі таңда университетте аға оқытушы ретінде аграрлық технологиялар кафедрасында жұмыс жасаудамын. Беларусиядан өзіме көңіліме түйгенім Беларусия еліндегі, Беларус елінің аграрлық саласындағы жаңадан дамып жатқан қазіргі жаңашыл технологияларды үйрендім, көрдім, білдім. Қазір енді сонымен осы аграрлық технологиялар кафедрасында сабақ беріп жүрім ғой, сол жерде өзімнің алған тәлім тағылымдамамды қазіргі студенттерге дәріс ретінде өтіп, қандай технологиялар бар екенін осы сабақ дәрісім барысында ендіріп жатырмын. Және мен қазіргі таңда өзім кафедрада осы болашақ бағдарламасы арқылы ғылыми тағылымдамаға баруларын насихаттап жатырмын. Өйткені қазір мен бізде инженерлік бағытта бар ғой, бізде техникалық бағытта бар. Сондықтан мен өзіміздегі көлік қызметі мамандығы бойынша оқытушы әріптестеріме Беларус мемлекеттік техникалық университетіне баруды ұсыныс жасадым. Себебі қазіргі біздің елімізде ауыл шаруашылығында жүрген барлық техникалар, мұнай кен өндірісінде жүріп жатқан барлық техникалар, атап айтсақ МТЗ-80 тракторлары, небір комбайндар, Беларус тракторлары, БелАЗ автокөліктері, осы бүкіл өндірісте ауыл шаруашылығында қолданатын техниканың барлығы Белоруссиядан шығады.